Жұма күні қазақстандық кәсіпқой боксшы Данияр Елеусінов өзінің кезекті кездесуін өткізеді. Рио Олимпиадасының чемпионы 13 қыркүйек күні Нью-Йорктегі Madison Square Garden кешенінде өтетін бокс кешінде шаршалаңға шығады. Отандасымыз америкалық нокаутшы Рейшар Хиггспен қолғап түйістіреді. Осы жекпе-жек қарсаңында Олимпиада чемпионы Нью-Йоркте ашық жаттығу өткізді. Ашық аспан астында ұйымдастырылған шарада жерлесіміз рингте өзінің барлық шеберлігін паш етті. Данияр біздің кәсіпқой бокстағы үлкен үміт артып отырған боксшымыз. Алдағысын әрине ол үшін үлкен жауапкершілік. Өйткені кездесуден кездесуге ол қандай да бір чемпиондық белбеу үшін өтетін жекпе-жегіне жақындай түсуде. Даниярдың бұл жолғы қарсыласын ұтатындығына ешқандай күмән жоқ. Өйткені үлкен чемпион боламын деген амбиция арқалаған боксшы үшін мұндай деңгейлі қарсыластар кедергі болмауы тиіс. Ал келесі кездесулерінен бастап ол кәдімгідей танымал үздіктер қатарындағы мықтылармен жолығады деген үміт бар. Қалай дегенмен де әрбір кездесу үлкен сынақ. Данияр бұл жолда аталмыш қарсылас тұтып, мерейін үстем етеді деген ой бар. Елімізде бұл кездесуді хабар арнасы тікелей эфирде көрсетуді жоспарлап отыр. Бокс кеші 14 қыркүйек күні Нұрсұлтан уақыты бойынша таңғы 6-да басталады. Жіберіп алмайық. Жерлесімізге бірге қолдау көрсетейік. Ресейдің Екатеринбург қаласында бокстан әлем чемпионаты жалғасын табуда. Жарыстың екінші күнінде рингке алғашқы қазақстандық боксшы көтерілді. 81 келіде жұдырықтасатын Бекзат Нұрдәулетов оңтүстік кореялық Ин Джи Хонмен бақсынасып, қарсыласты 3 раунд бойы әбден сабады. Үсті-үстіне жасаған соққылармен ол Хонды әбден састырды. Ал 3-ші раундта төреші есеп ашып, нокдаун тіркеді. Дегенмен Нұрдәулетовтің өнер көрсетуіне қазақстандық жанкүйерлердің көпшілігі көңілі толмайтындықтарын жеткізуде. Олардың ойынша Бекзат мұндай әлсіз қарсыласты мезгілінен бұрын жеңуі тиіс еді. Әрине ауыр салмақ болғандықтан нокаут күту де артық етпес. Кездесу соңында отандасымыз қарсыласты алғашқы минуттардан ақ сезіндім. Өз деңгейімде кездесуді өткіздім. Бұл жеңіске жеткізді дейді ол. Сондай ол келесі қарсыласыма да тосын сый дайындап отырмын. Діттеген мақсатым біреу ғана. Ол әлем чемпионатының алтыны. Оны алмай қоймаймын дейді Бекзат ағынан жарылып. Нұрдәулетов келесі кездесуін 15 қыркүйек күні өткізеді. Қарсыласы венесуэлалық Корбай Баррера болмақ. Бүгін 52 және 57 келіде өнер көрсететін боксшылар рингке шығады. Бұл салмақтардағы қазақстандықтар өз бәсекелерін екінші кезеңнен бастайтындықтан кездесулер өткізбейді. Ал ертең біз Закир Сафиуллиннің өнеріне тәнті боламыз. Бірінші ауыр салмақта өнер көрсететін қазақстандық боксшы Иса Ақпербаев қараша айында Ресейдің Екатеринбург қаласында жекпе-жек өткізеді. RCC Boxing Promotion компаниясы ұйымдастырған бокс кеші 2 қараша күні жоспарланған. Жеңіліп көрмеген қазақстандық боксшы 2016 жылғы олимпиада чемпионы Евгений Тищенкомен қолғап түйістіреді. Боксшылар бірінші ауыр салмақтағы WBO Интерконтинентал белбеуіне таласады. Жекпе-жек 10 раундқа жоспарланған. Евгений Тищенко қазақ жанкүйерлеріне жақсы таныс. 2016 жылы өткен олимпиада ойындарының финалында қазақстандық боксшы Василий Левит Евгений Тищенкоға төрешілердің даулы шешімімен есе жіберген болатын. Айта кетейік, Иса Ақпербаев соңғы рет шаршалаңға 2017 жылдың 1990 айында шыққан еді. Ол кезде қазақстандық боксшы босниялық Мирнес Геннадичті нокаутпен жеңді. Бейне материал ұнаған болса лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.